Ауылдағы әйелдер бизнесін дамыту қажет. Алайда ондағы қыз-келіншектердің кәсіпкерлікті ілгерілетуге келгенде білімі таяздау болып тұр. Ол аздай ауыл аймақтарда әйелдер өз кооперативтерін құрмаған. Бұл туралы бүгін Астанада өткен кәсіпкер әйелдер жиында кеңінен айтылды. Алайда қол қусырып отыруға болмайды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдері кеңесі аталған мәселелерді шешудің нақты жолдарын ұсынды. Атап айтқанда, алдағы уақытта шалғай аймақтарда агроөнеркәсіптік кешен құру үшін қыз-келіншектер оқыту курстарынан өтеді. Мәселен, былтыр бизнес кеңесші және бастау бизнес курстарын 9000 әйел тәмамдатты. Бұл үрдіс биыл да жалғасады. Әйелдер кооперативтерін құру жүйесінде тренинг өткізетін тренерлерді дайындаймыз. Екінші қадам, сол дайындалған тренерлерімізді бүкіл өңірлерге жібереміз. Біздің өңірлік кеңестердің аясында осы тренингтерді өткізеді деп. Мақсат осы 100%-дан 30%-ы кооператив құрады деп ойлаймыз. Біз осындай ұсыныс қойып атырмыз келетін тренерлерге. Болмаса, өзі бір кооперативке кіріп, өзін жұмыспен қамтамасыз ету.